Баршамызды бал тілімен баурайтын, бала деген бір бақыт қой самғайтын. Ата-ананың арманы мен тілегін бал емес пе бал бұлақтан жалғайтын. Бүгін 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күні. Әр баланың балалық шағы бақытты, қамқорлыққа толу болу керек әрине. Балаларымыздың өмірі мен құқығы заңмен қорғалған дейміз. Ал аталған заңдар мен заңды талаптар орындалып отыр ма? Қоғамды есеңгірететін және жыл сайын қайталанатын балалар өлімінен кейін біз осы балаларды дұрыс қорғап жүрміз бе деген сауал туындайды. Бауыр етіміз баланы кімнен және неден қорғауымыз керек? Бүгінгі студия қонақтарын сарапшы мамандармен балаларды қараусыз қалдырудың себебі мен салдары жайында кеңінен сөз қозғаймыз. Осы тақырыпқа қатысты, яғни баланы көзден таса қалдырмау жайында айтар кеңесіңіз не бөлісер оқиғаңыз болса, төменде көрсетілген WhatsApp нөміріне пікір жазыңыз. Ал дәл қазір әріптесім Гүлшат Арыстанбекқызының жасаған сюжеті бар, соны көріп алайық, содан кейін эфирімізді бастаймыз, құрметті қонақтар. Жазғы демалыс кезінде балаларға қатысты қайғылы оқиғалар жиілейді. Мәселен, биыл суға түсу маусымы басталмай жатып, 8 бала суға кеткен. Ал 2021 жылы суға кеткен 335 адамның 95-і бала. Сондай-ақ, Ішкі істер министрлігінің мәліметінше 2020 жылы елімізде 105 бала көпқабатты үйдің терезесінен құлаған. Оның 18-і мерт болып, 87-сі ауыр жарақат алған. Биыл да ондай оқыс оқиғалар аз болмады. Соның бірі елді дүр сілкіндірген Елордадағы жағдай. Қыз бала қамал тұрғын үй кешенінің 8-ші қабатындағы терезеде ілініп тұрған. Ол кезде үйінде ешкім болмапты. Абырой болғанда Сәбит Шонтақбаев пен Сәғи Жылқышиев есімді азаматтар байқап қалып, баланы құтқарып алды. Жалпы бас қалада осы жылдың басынан бері 4 бала абайсызда терезеден құлап кеткен екен. Балалар терезеден құлаудан бөлек әртүрлі жағдайларда қауіпке душар болып жатады. Мәселен, 2 мамыр күні Алматы облысының Іле ауданында 10 жасар бала қаза тапты. Картингті басқарып келе жатқан ол пластмассадан жасалған қоршауды бұзып өтіп, сол жерде тұрған су таситын көлікке соғылған. Тағы бір қайғылы оқиға 11 мамыр күні Алматы қаласы Алатау ауданы Қарасу шағын ауданында тіркелді. 4 жасар бала жерасты суына толы шұңқырға құлап қайтыс болды. Ол шұңқыр кәріз сору станциясын салу үшін қазылған, бірақ айналасы қоршалмай беті ашық тұрған. Ресми статистикаға сенсек, 2020 жылы осындай жазатайым оқиғалардан 364 бала қайтыс болған. Құрметті студия қонақтары, сіздерге тағы да қош келдіңіздер дейміз. Сюжеттен көргеніміздей өмірде түрлі жағдайлар болып жатады. Енді осы тұста сауалды Олжас мырза сізден бастасақ, травматолог дәрігерсіз. Қазіргі уақытта мынау Елордада бас қалада өзіңіз күнделікті деп айтайық, апта сайын немесе ай сайын қанша бала жалпы өзі сырқаттанып болмаса жарақат алып келеді? Қайырлы күн. Біздің ауруханаға бір күнде 350 мен 400 арасында бала жарақат алып келеді. Ол күніне? Бірақ күнде. Бір күнде 350-400 жазды күндері, қысты күндері 2 есеге азаяды. Біз 18 жасқа дейінгі балалардың барлығын қараймыз. Яғни туылғаннан бастап 18 жасқа дейін сол бір тәулікте осыншама 400-ге жуық бала келеді. Көбісі кішкентай 5 жасқа дейінгі балалар көп жарақат алатын. Және мектеп жасындағы балалар. Ең көп статистика бойынша мектеп жасындағы көбінесе мына мектептегі ауладағы жарақаттармен келеді. Ал 5 жастағылар, 5 жасқа дейінгілер үйдің ішіндегі көбінесе бұл жерде күйік жарақаттары, құлау жарақаттары және жаңағы жаралар бар ғой, кесіп алулар. Көбінесе осы жарақаттар көп кездеседі. Қазір абайламаса балалардың үстіне ыстық суды құйып жіберу, ыстық суға күмп ету жағдайлары жиі кездеседі. Көп болады. Иә, еңбектей бастаған баладан бастап, енді бұл жерде бір кісіні кінәлау қиын шығар мүмкін, бірақ еңбектейтін бала, яғни 5-6 жас айына келген бала еңбектей бастайды. Сол кезеңде тастап кете ма, әлде қарамай қала ма, бұл балаға бір секунд жеткілікті ғой, ол шайнекті тартып қалуға, қайнап тұрған шайнекті тартып қалуға. Шын орнынан тартсаңыз, бір секундта құйылады да. Сол үшін 3 жасқа дейінгі балалар өте мұқият болу керек. Олар өте белсенді жарақатты алу түсінбейді да, олар қорқынышты жоқ қой оларда. Сондықтан балаларда өте жарақаттар көп болады. Мұқият болу керек, күйіктер
Өте көп. Енді ата-аналармен сөйлесесіздер ғой сіздер. Не айтады ата-аналар? Ата-аналар дүкенге шығып кеткен дейді, мына бөлмеге шығып кеткен, дәретханаға кетіп қалдым. Енді бірақ біреуінен естімедім, телевизор көріп отырмын, соткаста отырмын деген естімедім. Мүмкін ондай болатын шығар енді деп пайымдаймыз. Бірақ айтамыз да енді ол жерде уже кеш қой, біз айтқанда күйіп қалғаннан кейін несін айтамыз оған? Ешкім кінәсін мойындамайды ғой, мені жауапкершілікке. Ешкім мойындамайды, бірақ біз 3 жасқа дейінгі балалардың күйген балалардың барлығын біздің әкімшіліктен шығарған несі қаулысы бойынша 102, яғни полиция өкілдеріне хабарлама айтамыз, осындай бала келді, 3 жасқа дейінгі бала күйді деп. Өйткені 3 жасқа дейін негізі декретте отыру керек қой, мемлекеттік заң бойынша. Сондықтан сол моментте күйік алса, біз дереу жүзекке передавать етеміз. Ержан бірді сіздерге хабарласады екен. Қандай жауапкершілікке тартасыздар? Бұл жерде енді балаларды қорғау, оның құқығын қамтамасыз ету полиция органдарының ерекше назарында. Ата-аналардың жауапкершілігіне келетін болсақ, бұл жерде қылмыстық кодексте 119 бабына сәйкес қауіпті жағдайда қалдыру бабы бар. Бұл жерде бірнеше факторларды ескеру қажет. Бірінші фактор ата-ана өзінің баласына бір қасақана зиян келтірем деген ниеті болу керек. Ал екінші жағдайда, мысалы, бала нақты қауіпті төніп тұрған жағдайда әрекетсіздік танытса, сол кезде қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қасақана қауіп төндіретін ата-аналар да анықталып жата ма? Онда анықталып жатады. Жыл басынан бірақ осы жолы анықталған жоқ, былтырлары екі фактті тіркелген. Енді оны қалай анықтайсыздар, мысалы қасақана жасалды? Тексеру жұмыстары, әрбір оқыс оқиғалар бәрі полиция органдарымен тексеріледі. Сол кезде бір тәулік ішінде қылмыс құрамы бар ма, жоқ па, сол анықталады. Жоқ болған жағдайда ата-анамен профилактика әңгімесі жүргізіледі. Жақында Алматы қаласында тіркелді ғой, анасы церебралды сала ауруына шалдыққан баласын қолымен тұншықтырған деген. Иә, ол бойынша бізде қылмыстық тергеу амалдары жүргізілуде. Көбіне осындай сырқат балаларға қарсы қасақана ата-анасы. Ол жерде енді қылмыстық кодексте 140 бабы бар. Ата-ана міндеттерін орындамау. Ол жерде аса қатыгездікпен жасалған жағдайда осы баппен сараланады. Мынандай нәрсе бар ма? Әлеуметтік жағдай төмен, көпбалалы отбасыларда көбірек болады осындай жағдай деген қандай да бір әлеуметтік аналитика жүргізесіздер ма? Оқыс оқиғалармен? Иә. Мысалы, бізде жол көлік оқиғаларымен біз жүргіземіз. Ішкі істер министрлігінің өз құзырет шегінде жүргізеді. Ал ішкі істер жаңа төтенше жағдайлар министрлігі бұл жерде өрт, сосын суға бату, сосын тағы да басқа оқыс оқиғалар бойынша өздері жүргізеді. Енді жауапқа тарту барысында жаңа Олжас мырза айтып өтті ғой. Иә, иә, әрине. Біз енді полицейский емес, біз дәрігерміз ғой. Бірақ бізде анамнез деген нәрсе бар. Яғни аурудың тарихы қалай болды, хронология жасаймыз. Мысалға, бірде күйді ма, бірден бастап не істедіңіз, қалай болды, қай жерде болды. Енді ол біз оны документально жазуымыз керек. Сол сұрау барысында көбінесе байқайтынымыз әлеуметтік жағдайы төмендеу отбасыларда күйіктер көп болады. Неге? Өйткені өзіңіз алып қараңыз, бір бөлмелі пәтерде времянкілерде көбінесе Астанада болады. Времянкінің ішінде бір бөлме, ол жерде жатын бөлмесі, ол жерде ас бөлмесі, ол жерде дәретханасы, возможно, сол жерде болуы мүмкін. И сондықтан басқа тастайтын жер жоқ та, мамасы даже бір секундқа шықса да ол доступны. Мысалға, төрт бөлмелі үй болса, мүмкін кухняға барам дегенше бір уақыт керек болуы мүмкін балаға. Ал мына жерде барлығы доступны, бала отырып диваннан түсіп ана жерге дейін. Мына жерде қазан қайнап жатады, мына жерде шай қойылып жатады, мына жерде кір жуып жатады, мына жерде ұйықтап жатады, бәрі бір жерде. Ол көбінесе сол нені байқаймыз біз ата-аналардан. Көбінесе күйіктерде именно әлеуметтік жағдай нашарлауларда болады. Енді 3 жасқа дейін деп айтып қалдыңыз ғой. Сол бойынша Ержан мырза жауап берсіңізші. Жалпы 3 жасқа дейін бала қараусыз қалса, немесе 3 жастан асқан бала қараусыз қалса, оларға жауапкершілігі әртүрлі ма, бірдей ма? Кәмекте толмағандарға байланысты. Барлығына бірдей ережелер. Дұрыс айтасыз. Мәслихат депутаты Ләззат ханым келіп отыр. Олжас мырзаның сөзінің жаны бар ғой, біз бас қалада тұрамыз деп кеуде кергенімізбен жаңағындай біреудің жазғы үйінде, біреудің тіпті моншасында тұрып жатқан көпбалалы жағдай төмен отбасылар, әсіресе мынау оң жағалауда базардың маңында өте көп. Журналистпіз ғой, өзіміз де жиі кезіктіріп жатамыз, көмек сұрап жатады. Мұндай отбасылар көп қой, олар назарда ма, қандай көмек көрсетіледі? Өте дұрыс айтасыз, негізі мынау әлеуметтік жағдай төмен отбасыларда өте жиі кездеседі. Енді бұл жағынан жалпы мемлекет тарапынан, әсіресе білім министрлігі тарапынан бір
мардымды, ауқымды шаралар қолдану керек деп ойлайм. Енді сіздер жаңа айтып отырсыздар, менің ойлап тұрғаным басқаша болып тұрды. Менің ойлап тұрғаным, мынау жарайды ата-анасы бар, 12 мүше сау балалар, онда жағдай болады. Бірақ біздің біліп жүргеніміз, өзіміздің көріп жүретін дәйектеріміз бар, мүмкіндігі шектеулі балалар, әсіресе балалар үйінде орналасқан, мүгедектер үйінде орналасқан, бала бақшада жүрген балаларында құқықтары әбден қорланып жататын жағдайлар бар. Сондықтан да енді мысалы ата-анасы бар балалардың құқықтарын ата-аналар қорғайтын болса, мүмкіндігі шектеулі балалар, интернаттағы балалардың құқықтарын мен ойлаймын, аса ешкім қорғап жатқан жоқ. Сондықтан да бұл өте өзекті мәселе. Депутат ретінде жалпы енді отбасын айтпай қояйықшы, білім мекемелерін айтайық. Бала бақшаларда өздеріңіз білесіздер, жылдың басында мүмкіндігі шектеулі балаларды қарайтын орталықта кішкентай сәбиді ұрып соққан да фактілер болды. Бір ай бұрын ғана баланы сүйретіп, теуіп жүр тәрбиешілер. Біз оларға мұтартып баламызды қалдырамыз. Бұл жерде негізі бұл білім министрлігі тарапынан жалпы мынау тәрбиешілердің, ұстаздардың жалақыларын көтеру қажет деп ойлаймын. Ең бірінші біз балаларымыздың құқықтары қорғалсын десек, ең бірінші сол баланы асырап отырған ата-ананың жалақысы, ата-ананың әлеуметтік жағдайы, балабақшадағы тәрбиешінің жалақысы немесе ұстаздардың жалақысын әлеуметтік жағдайын көтеруіміз керек. Ұстаз тәрбиешінің жалақысын көтеріп жатыр, бірақ ата-аналар баласын қалдырайын деп қалдырып кетпейді. Баласына нан әкеу керек, тамақ әкеу керек. Бір жастан кейін олар жұмысқа шығып кетіп жатады көбіне. Ақша жоқтан шығады ғой, әйтпесе баласына қарап отыра бергісі келеді әрі. Әлеуметтік жағдайда әсер етеді бұл тұста. Енді жаңа сіз айтып өттіңіз ғой. Жалпы қоғамның көңілге қазір енді өздеріңіз біліп отырсыздар ғой. Пандемия болды, сыртқы саяси ахуал, экономикалық жағдай, қымбатшылық. Осының барлығы халықтың көңілгейіне кері әсерін тигізеді. Ол да баланың тәрбиесіне тікелей әсер етеді. Әрине, әрине. Енді ол дұрыс айтасыз, ата-ана баласына сұрай ма, ақша таба ма, жоқ. 24 сағат ұялы телефонға телміріп отырған баласына қарай ма деген сияқты. Ол мәселе өте өзекті. Сіздер аралайсыздар ғой, барасыздар ғой ондай отбасыларға. Әрине, әрине, біз ондай отбасыларға аралаймыз, барамыз, қолдан келгенше қолдау көмек көрсетеміз. Жалпы менің осы бағдарлама арқылы жалпы көтергім келіп жүрген мәселелердің бірі бар. Бұл жаңа тәрбиешілердің балабақшалардағы немесе сол мүгедек балаларды қарайтын тәрбиешілердің жалақысы мардымсыз. Міне осы жерге келмес бұрын мен жаңа сұратып қарадым. Жоғары оқу орын бітірген тәрбиешінің жалақысы 98 500. Балабақшаларда. Ал енді жаңағы орта арнайы білімі бар тәрбиешінің жалақысы 90 500. Оның үстіне жаңағы тест, аттестация деген дүниелерді қазір қаптатып қойды. Сондықтан да бұл енді сана тұрмысты билейді деп айтамыз ғой. Сондықтан да мәселе осында болып тұр. Жекеменшік ақысы, жалақысы қымбат мектептер мен балабақшаларды айтатын болсақ, ол жерде бұндай фактілер жоқтан қасы деп ойлаймын. Ол жерде сіздің балаңыз тұлға, ол жерде ешқандай баланың құқықтарын шектеу, мен ойлаймын, ол өте сирек кездеседі. Жақсы түсінікті. Енді осы тұстан Тілеуберді мырзаны сөзге тартсақ, енді естідіңіз, жаңа балалар үйінде түрлі жағдайлар болып тұрады деп айтылды, мектепте де деп айтылды. Жалпы сондай орындарға барып сіздер қандай да бір түсіндіру жұмыстарын жүргізесіздер ме? Әрине, жаңағы балаларды қорғау, былайша айтқанда, біздің министрлік тарапынан үлкен балаларды қорғауға үлкен көңіл аударылып отыр. Өздеріңізге белгілі, биылғы жыл 2022 жылды мемлекет басшысы балалар жылы деп жариялады. Осыған орай министрлік тарапынан балалардың жалпы мынау білім беру мекемелерінде, оқу орындарында профилактикалық жұмыс деп айтамыз, төтенше жағдайдың алдын алу. Осы бойынша біздің министрлік тарапынан ауқымды жұмыстар жүргізілуде. Қандай? Яғни біз жыл кезеңіне сәйкес, яғни қыстың күні, яғни жаңа жылдың алдында қауіпсіз жаңа жыл, көктем кезінде, жаңа балалардың демалыс кезінде қауіпсіз демалыс, оттан қорғайық, күз кезінде жаңағы улы газдан қорғайық деген балалармен қатар ата-аналарға жаңағыдай түсіндіру жұмыстары өте жүргізіледі. Ол нәтижесін беріп жатыр ма? Бұл алдын алу жұмыстар ғой. Иә, яғни былайша айтқанда соңғы 5 жылдағы статистикаға сүйенсек, мен нақты сан цифрларды сіздерге қазір айтпай қояйын. 2017 жылдан бері 5 жылдың көлемінде балалардың өлімі азайған негізі.
Қанша процентке? Екі жарым есе азайды. Енді биылғы жыл басынан бері қарап тұрсақ, біздегі бар дерек бойынша биіктіктен құлаған балалар саны 20. Біздің журналистер әзірлеген сюжетті де көрдік, суға кетіп атқан балалардың да саны көп екенін айтылды. Кеше ғана екі бала осы Нұрсұлтанда суға батты. Иә, бұл бойынша біздің министрлік тарапынан жалпы. Енді былайша айтқанда бәріміз білеміз, баланың жанында құтқарушылар таңертеңнен кешке дейін отыра алмайды. Енді олар, яғни төтенше жағдайлар болған кезде әрекет етіп, қимылдап құтқарады. Ал енді бұл жерде негізі көпке топырақ шашқым келмейді, бірақ ата-аналардың да жауапкершілігі қаралған дұрыс негізінен. Ата-аналар өздерінің, мысалы, мына қарапайым телефонды алатын болсақ қазіргі таңда, біз барлығымызға құпия емес, өзіміздің күнделікті бір 3-4 сағат уақыт, ол аз минимум деп санасақ, 3-4 сағат уақыт біз телефонда отырамыз. Яғни біздің баламыз мүмкін жаңағы Олжас мырза айтқандай кухняда өзінің жұмыстарын жасап жатады, не болмаса жаңағы балкон терезені ашады, одан қалмасақ жаңағы отқа түседі, өзіңіз айтпақша сорпаға түседі, суға түседі. Енді бұның бәрін біз статистика жүргіземіз, бірақ біздің тарапымыздан қазіргі таңда тек қана ата-аналарды алдын ала қорғау шараларымен қорғау шараларын естеріне салып, яғни естеріне салып, қанан басқа бізде қазіргі таңда. Енді Марал ханымды осы сұрақты қояйықшы, кешіріңіз, айтып отыр, негізі ата-аналар көп жауапкершілік ата-аналар деп, барлық кінәні ата-анаға артып қойған. Бұл жерде енді кішкене қысқаша тоқтала кетейін, жаңа Олжас мырзаның сөзіне толықтай қосыламын. Бұл жерде қазіргі статистиканы қарасақ, балалардың 50-60% бұл мектепке дейінгі балалар екен бізде. Өрттен де қайтыс болатын жаңағы 7 жасқа дейінгі балалар, яғни мектеп жасына дейінгі балалар. Яғни мектеп жасына дейінгі балалар бұл ата-ананың қарауында болуға тиісті. Бұл жерде былай ғой. Негізі барлық жауапкершілік бірінші ата-ананың бойында болу керек. Ол полицияның, құтқарушының, мәжіліс, президенттің емес. Қараңызшы, бұл кісілердің құқығы қай жерде шектеледі? Бұл кісілер тек қана айтумен, бағыттаумен, сол ситуация пайда болғанда құтқарумен айналысады. Анау нәтижесін. Соны апаратын біздің ата-аналар, негізі бізде ата-аналармен үлкен ағартушылық жұмыстар жасау керек. Жауапкершілік дегенді, не дегенді түсінбейтін ата-ана бар. Мына отбасынан былай қарасаңыз келе жатқан, көбінесе біздің ата-аналар айтады, мені осылай тәрбиеледі, ештеме жоқ, далада жалаң аяқ, жалаң бас, қайдан келдің, қазан бас, мен адам болдым, менің балам. Жоқ, олай болуы мүмкін ғой, біреуге бар нәрсе екіншісіне жұмыс жасамайды. Ол бір. Екінші, бұл жерде және айтып отыр, қасақана балаға қиянат жасау. Және сонымен қатар менің өзімнің ойым, негізі мен 18 жыл бұл салада, 10 жылдан астам білім саласында балалармен жұмыс жасадым. Ерекше балалармен де жұмыс жасадым. Балалар үйінде 5 жыл, 8 ай жұмыс жасадым. Психоневрологиялық орталықта жұмыс жасадым. Бұл жерде біз бір нәрсені қарастыруымыз керек. Қасақана мен кейбір біздің ата-аналар өзінің баласын меншігім деп санайды. Ұрғым келсе ұрады. Немесе ұрсқым келсе ұрсады. Маған жиі кеңеске келетін ханымдардың барлығы күйеуіммен ұрыстым, немесе енеммен ұрыстым, баламды ұрып қойдым. Ұрып қойдым деген сөз, анау жазған сөз. Байқамай қалдым деген сияқты. Ана сөйлемін оқысаңыз, жай барып, шертіп жерген сияқты көрінеді. Ол бірте-бірте дағдыға айналады. Бір күн шертеді, бір күн түртеді, екінші күн ұрады. Бірақ сол кезде бала не сезінеді, оны ойламайды. Тағы бір факторды көтере кеткім келіп тұр, бізде депутат ханым айтып отыр, бала бақшада тәрбиешілердің жалақысын көтеру керек. Жақсы көтерейік, бірақ содан ұруды тоқталама. Оның түп тамыры жалақыда емес, сіздің аз алғаныңызда, көп алғаныңызда емес түп тамыры. Ол бала бақшаға кім жұмыс істейді? Ол психологиялық тұрақтыдан өте ме кеңестен? Невроз деген белгілі бар, қазір 20 осы ғасырға тән, ол анау тартыс әлем тез-тез жұмыс істеу барысында көп адамдар невроз қалпына келеді, дәрігер айтады, мен сол неврозбен келетін ханымдар болады. Неше түсті типтер болады, истероидный тип деген болады, білесіз, иә? Бір айналдырсаң, жалп етіп талып қалады есінен. Сондай адамдар да жұмыс жасайды.
бізге толық психологиялық тестерден өткізуіміз керек. Дені сау адам жұмыс істеу керек баламен. Психикасы сау, дені емес. Психикалық денсаулық деген терминология бар. Өкінішке осылар. Оны қайтып тексеруіміз керек. Ол кісілер сол балабақшаның немесе білім басқармасының психологтардың арнайы тестілеу болады. Сол тестілерден өтіп барып, неге біз бәріміз айғайлаймыз, бала біздің жан бауырымыз, бала біздің болашағымыз. Бірақ балаға келген кезде біз толыққанды күшімсамаймыз. Біз жартылай. Біз ситуация пайда болған кезде жар салып айғайлаймыз. Оған дейін тып-тыныш отырамыз. Салдарымен күресеміз. Салдарымен күресеміз. Кешірім өттім. Өте дұрыс айтып отырсың. Негізі бұл мәселеге жан-жақты қарау керек деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де психика сау, 12 мүшесі сау, өте тесттен өткен керемет тәрбиешіңіздің жалақысы 90,500 болса, оның басында 5 кредиті болса, оның үйінде балалар аш отырса, ол қандай көңіл күймен жұмысқа келу керек? Мен соны айтайын дедім. Келсем, бірақ ол баланы ұрудың, ақтап алудың формасы болып кетпесе екен деп тұрмын қазір. Қазір біз айтамыз, жалақылары аз, содан кейін бізде балаларды ұрады дейді де, ол кісілер қазір оны бүркеніп алады. Қазір кейбір тұлғалар оны жамылып алуы мүмкін. Иә, менің жалақым аз, содан кейін мен жұмысыма қалай болса солай. Жауапкершілікті ешкім ешқашан да еш уақытта алып тастамау керек. Сіз 3 тиын аласыз ба? Жоқ, әлде сіз 5 тиын аласыз ба? 3 тиынның де құны бар. Соған дұрыс қарау керек. Менде де кезінде істедім балабақшада. Менің ең бірінші жалақым шыққан кезде 28. Енді ол кезде әжептәуір ақша ғой. Енді балабақшада істепсіз. Мәселе ақшада емес. Жан-жақты қарау керек. Балабақшада істепсіз. Балалар ұрған кезіңіз болды ма? Бізде институт жоқ. Кім айтады? Мен ұрдым деп. Бізде отбасылық институт жоқ. Бізде ата-аналармен жұмыс істейтін институт жоқ. Сондықтан ата-ана білгенін істейді. Былай қарасақ, ал балабақшаның мәселесі. Бұнда проблема неде? Бұл жеке меншік балабақша қараусыз қалды деп айтуға болады. Мен өзім тікелей жұмыс жасаймын ғой. Сондағы жұмыс істеп жатқан мамандардың біліктілігімен ары қарай психологиялық қалпы ол үлкен, өте үлкен. Марал ханым, мен бір қателік жіберсем? Ойымды бірақ қана қысқаша. Бір жақында осындай бір жағдай болды. Бір жеке меншік өте қымбат ақылы 2 миллионнан жоғары төлейтін бір жеке меншік мектепте жоғары класының оқушылары екі қыздар түкке тұрмайтын нәрсеге келіспей екеуі ренжісіп қалды. Енді бұл жерде мен нені байқадым? Осы мектепте жалақысы өте жоғары ұстаздардың, психологтар дабыл қағып, ата-анаға звондап, оқушыларды жинап, психологтың кабинетіне класстас қыздарын қосып, коуч тренингтерін өткізіп, осы жағы екі қыз баланың бір-бірімен ренжісіп қалған жағдайын бір-бірімен келістіріп, ол ертең психологиялық тұрғыда өте ауыр жағдайға келтіру мүмкін, алдын алу керек деген сияқты шараларды мен өз көзіммен көрдім. Сондықтан да жалпы мемлекеттік қызметкер ретінде, жалпы депутат ретінде мен ойлаймын, сіз өте дұрыс айтып отырсыз. Бай баласы мен кедей баласын салыстыру болып кеткен жоқ па? Жоқ, депутат ретінде ұсынсам, балабақша жеке меншік болмау керек. Ол мемлекеттің құзырында болу. Мемлекет қамтамасыз ете алмай отыр балабақшамен балаларымыз. Себебі балабақшадағы методика, өте жақсы білемін мен мысалы істеген, методистерде жоқ. Методист жоқ, сабақтың методикасы аз. Жеке балабақша кез келген адамды жұмысқа ала береді. Сондықтан менің өзімнің жеке субъективті бірақ өмірлік тәжірибедегі пікірім, балабақша мемлекет құзыретінде болу керек. Себебі баланың психикасының мінез ерекшеліктерінің қалыптасуы сол 11 жасқа дейін негіз, 3 жасқа дейін даму барысы, 11 жасқа шейін бір этап өтемізе, 17 жас біз пубертат. Онда біз мүлде балабақшасыз қаламыз ғой. Мемлекет балабақшаға кезекті білесіз ғой қандай екенін. Сондықтан да біз жеке меншік балабақшаға береміз барамыз. Мемлекет жартылай салынбай қалған ЛРТ салғанша балабақшаға қаражатты жұмсап. Тұрар ханым, сөз сізде. Тұрар ханым, қараңызшы, Марал ханым айтады, баланы ұрмау керек деп. Анасы ұрса баланың құқығы бұзыла ма деген сұрақ туындайды. Адамда ұрмау болмайды, бала болсын, үлкен болсын, қалай ол? Естіп отырып мынандай айтқым келеді. Жалпы мына осы проблеманың бәрі жаңа айтып отырмыз ғой, салдармен күресіп жатырмыз деп. Шын айтқанда биыл міне балалар жылы. Балалар жылы балалар үшін не жасалып жатыр, айтыңыздаршы? Балалар үшін не жасап жатырмыз? Міне осы проблеманың барлығы, жаңа міне сіз өте жақсы айттыңыз, отбасы. Жалпы отбасы және
тәрбие деген министрлік ашу керек. Егер біз ертеңімізді, болашағымызды ойлайтын болсақ, шын мәнде біз жаңа дұрыс айттыңыз, айғайлаймыз, шулаймыз, бір-екі күннен кейін басылып қаламыз. Ал ол бала деген жаңа мен статистиканы айтып отырмыз. Мына құрғақ цифр дегеннің артына үңілсең, оның артында әрбір баланың тағдыры тұр. Әрбір отбасы болатын баланың тағдыры тұр. Әрбір Қазақстанның азаматы болатын. Біз онсыз да азақ халықпыз. Міне осылай күнделікті жағдайда осындай қаншама біз азаматтарымызды, болашақ азаматтарымызды жоғалтып алсақ, неге мемлекет тарапынан жаңа мен мысалы кешегі кеткен екі бала мына Бейсеков көшесіндегі ол жерде білсеңіздер мемлекеттік бағдарламамен үй алған көп отбасы көп балалы отбасылар да мен сол жерде тұрған мен ол жерде білемін қаншалықты мен мысалы жаңағы әкімдікке де талай рет жаздым осы ауданда бір де бір жаңағы балалардың орталығы жоқ ойнайтын бір де бір бұл жерде жаңағы үйлердің астында неге бұл жерде не деуші еді сол жағалауға сала бергенше балалардың клубтары жоқ ойнайтын. Балалар күні бойы қарала таралап алып, ауылдың балалары сияқты ойнап жүреді. Олардың ата-аналарын, мен мысалы ата-аналарды ешқандай да кінәлай алмаймын бір жағынан. Неліктен дейсіз ғой? Өйткені олар сіз мен 3 жасқа дейінгі балаң жанында отырып, мен еш уақытта баламмен 3 жасқа шейін жанында отырмаппын. Не себептен? Өйткені қазіргі жағдайда менің балаларым мен өсіп кетті. Қазіргі жағдайда мынандай қиыншылық жағдайда ол 3 жасқа дейін баласына 1,5 жасқа шейін ғана ақша төленеді. Ол 3 жасқа шейін қалай отырады ол? Ол мемлекет тарапынан мен кішкене балаларым кішкентай кезінде өзім жүрегім ауыратын балаларыма қарап шіркін-ай деп ойлайтын. Егер менің қолымда болса 6 жасқа дейін балаға жаңағы жағдайын жасап, ата-анасын, анасын үйге отырғызып қойып, сол жаңағы балабақшаға төленетін ақшаны анаға берсең, ананың да денсаулығы, баланың да денсаулығы зор болады. Сонымен қатар тәрбие беріледі деп. Енді жаңағы проблемалардың барлығының артында мемлекет тек деңгейде ойланатын бізде жаңа ойлануымыз керек. Біз ертең баламыздың тағдырын мына бола міне жаз келе жатыр міне сіздер айтып жатсыз міне жаз енді басталған уақытта қанша баламыздан айырып жатырмыз. Ал қазірде лагерь жоқ. Ешқандай балаларға лагерь жоқ. Жаңағындай мектептің лагерлерінің өзі шектеулі. А қалған жаңағындай лагерлердің бағасы қымбат. Үйінде 5 баласы бар, 6 баласы бар. Олар лагерьге қалай апарады? Біз мемлекеттік балалар жылы дедік пе жариялап президенттің атынан. Сол балаларға жасайық жағдайды. Біз неге балаларға жасамаймыз? Барлығы құрғақ сөз, ауызша жаңағы айтамыз, арондатып балалар жылы деп балаларға ештеңе жасалып жатқан жоқ. Міне мен балалармен айналысып жүрген адам ретінде айтамын. Балаларға еш нәрсе жасалып жатқан жоқ. Сізге сұрақ қойыңыз, кешіңіз бір нақтылық. Жаңа сіз бірнеше мәселені айтып өттіңіз. Енді жаңа әкімдікке бардым, жаздым дедіңіз. Қандай жауап алдыңыз? Керек деді осыдан 18-19 жыл. Керек. Біз оны ойластырып жатырмыз. Сіздердің үйлеріңіздің астында сондай жаңағы анау Қосшығұлы көшесінде 19/1/2/3 үй болды. Сіздердің астарыңызда бос жаңағы орын бар екен. Біз ашуға тырысамыз деді. Сол міне құрғақ уәде. Тырысамызбен жібере салды. Тырысты бірақ нәтиже жоқ. Қалалық әкімдіктің де жиналыстарына қатысып осы мәселені көтердім. Бірақ кейінгі кезде оның ешқандай да пайдасыз екенін осындай мәселелерді мәслихат депутаттары неге көтерді? Деген сауал туындайды әрине. Нақты осы мәселені көтеріп жүрміз. Нақты осы мәселені қолдап жүрміз. Сіздерге дәйектер келтірейін. Бұл жерде енді кедергі мына үйдің астына балалар ойнайтын алаңдар ашып берді. Осы үйдің астына неге отқан мен қазір жауап бере алмаймын. Бірақ неден шыққаннан кейін екеуміз ақылдасақ. Бірақ жалпы бүгін арт-спорт деген осы жерге осы студияға келіп сол жөнінде сұхбат берген болатынбыз. Арт-спорт дегеніміз биыл біздің қалада 5 миллиард ақша бөлінді, тағы да 2,5 миллиард ақшасы осы бағытта, осы біздің депутаттардың қолдауымен бүгін іске асып жатыр. Ол дегеніміз, әрине, бұл бір күнде барлық мәселелер шешілмейді, бірақ дегенмен де ештеңе жасалып жатқан жоқ. Бір ондай жаңағы спорт бүже ата-аналар шулатып қойған жоқ па? Жарылқаймыз балаларыңызды тегін биіне үйге қатысады. Мен айтып отырған аудан бұл жерде мен айтып отырған ауданда мысалы аудан ашылғалы бірнеше жыл болды, иә? Ол жерде не балалардың кітапханасы жоқ. Мен талай көтердім филиалын ашыңыздар деп. Не балалардың ойнайтын жаңағындай бір орталықтар жоқ анау хан жатыр сияқты. Не балалардың бір алаңы, ауласы жоқ. Дұрыстап мен мысалы үйдің жанында үйлер салбат өткен жыл біздің көршілерім мен қазір ол жерде тұрмаймын. Көршілерім жазыпты. Мына жерге тағы да бір үй салып жатыр. Бұл жерге бір қоғамдық кеңес, балалардың ойнайтын қоғамдық жаңа бір орын салса екен дейді, бірақ ешкім оны тыңдамайды. Мүмкін мәселе. Енді мәселе депутаттың сөзін соңдай тыңдамадық қой. Мүмкін айтайық. Мүмкін мемлекет пен анау кәдімгі халықтың арасында байланыс жоқ сияқты. Негізі арт-спорт дегенді мен естідім. Менің қаншама таныстарым барып жүр, балаларын апарып жүр. Жап-жақсы апарып жүрді де тоқтап қалды. Сосын шулады адам. Жоқ, мәселе менің ойымша мынау мынандай коннект дейді ғой, сол жоқ сияқты. Мемлекет өзінің білгенінше мына жағын ұстап жатыр,
халық білгенше істеп жатыр, одан кейін халық мемлекетті сынға алады, мемлекет айтады, айналайындар біз істеп атырмыз деп. Менің ойымша осы байланысты орнататын ортада бір не керек. Дәлекер жоқ. Бұл байланысты. Халықпен биліктің арасындағы байланысты қалыптастыратын алтын көпір депутаттар, дұрыс па? Егер қандай да, иә. Күлдіңіз, марал қазқаны. Көрмесеңіз көріп қояйық. Студияда ғана көремін. Танысма, танымасаңыз танысып қояйық. Сондықтан да осы тұрғыда бірге жұмыс жасауға дайынбыз. Сондай субъективтік жаңа үйде бір шай ішіп отырып, кухняда отырып отыратын әңгімелерге айтуға болады. Сөйтіп жатыр, бүйтіп ең оңай дүние бұл сынау. Бірақ біздің депутаттардың бұл аналардың айтып отырған мәселесін шешіп беруге құзыреті күші жетіп жатыр ма? Бүгінде бұл тарапта мәселелер көтеріліп жатыр, шешіліп жатыр. Бұл жаңа 5 миллиард, 7 миллиард деген үлкен қаражат. Ал енді тоқтап қалды, сыни болды, оғанда негіз болды. Бізде көптеген мәселелер, көптеген наразылық неден туындайды? Түсіндіру жұмыстары дұрыс болмағандықтан. Міне, сіздерге мен қазір... Сіз түсінбесеңіз, мен сізге түсіндіріп берейін. Жоқ, жалпы менің араласып жүрген өзім түсініп отырмын. Енді бұл жерде көптеген мәселелер түсіндіру жұмысының әлсіздігінен болады. Мысалы, сіздерге жақсылап, сіздермен отырып, сіздерді тыңдап, түсіндіру жұмыстары міне бұлай болып жатыр, міне мынандай мәселе шешіліп жатыр. Неге ол арт-спорт тоқтап қалды? Оның себебі бар. Оның объективтік, егер сіздерге егжей-тегжейлі жақсылап тұрып, түзіп тұрып, түсіндіріп берсем, сіз айтасыз, онда түсінікті. Ләззат ханым, мәселен Тұрар ханымды шақырып алып, дұрыстап түсіндіріп шығарып салған болды, сөзден не пайда, іс керек болып тұр ғой бізге. Сол шағын ауданда мәселе, бір спорт кешені салынады, бассейні бар деп айталасыз ба, мысалы, сол мына Қосшығыл көшесі, енді бұрынғы тұрған жерім, мен сол жердің бір қоғамдық белсендісі болғаннан кейін маған хабарласады көп адамдар. Мен айтамын, аудандарыңыз депутаты бар, неге хабарласпайсыздар? Мына жерде мынандай болып жатыр, мына жерде мен мына жақтан көшіп кеттім. Сонда да мысалы жаңа сол ауданда, маған айтшыңызшы, сол ауданда бір балаларға арналған, өзіңіз білесіз, ол жақта өте көп адам шоғырланған және балалар өте көп. Сол жерге қандай референдумға барып, содан кейін сол депутат жұмыс істейтін болады. Жоқ, олай поправкадан кейін. Әйтпесе өмір көрмейміз сол депутаттарды. Жоқ, олай емес. Тағы да айтайын. Мына жаңағы мәслихаттың сайты бар. Мәслихат жалпы Google-ға депутат Нұрсұлтан десеңіз өзі шығады. Соның ішінде электрондық қай депутат қайдан келді, оның өмірбаянынан бастап барлық ақпарат астында ұялы телефон жазған. Ол бір. Енді қазір мынау бізде жалпы трансформация өтіп жатыр, өздеріңіз байқап отқан шығарсыздар. Мәлімет үшін айта салайын, мына депутаттардың арасында, Аманат партиясының депутаттарының арасында электрондық рейтингтегі болады. Сіз сияқты қоғамның белсенділері осы бол. Жарайды, депутаттардың рейтингін Ләззат ханым кейінірек айта жатамыз. Қазіргі бас тақырыбымыз бала. Құр депутаттардан көре салуға болмайды. Бұл қоғам болып, министрлік болып, ел болып, мемлекет болып талқылайтын үлкен мәселе. Сондықтан Ләззат ханым, сіз қала әкіміне сәлем айта барсын деп айтып жатқаны ғой біздің осы ауданның тұрғындары. Тұрған соң сізге айтып жатырмыз, көз көрген дейді, сізге жеткізіп жатырмыз. Олжас мырза, 20 бала терезеден құлады. Бұл деген сәуір, мамыр, 2 айдың ғана статистикасы. Биіктіктен құлады, иә. Биіктіктен құлаған ғой, тек қана терезеден емес. Ол этаждың ішіндегі лестницадан да құлаған болуы мүмкін, гараждың үстінен құлаған болуы мүмкін. Биіктіктен деп саналады. Жалпы бізде Астана қаласы бойынша айтайын, бізде сәуір мамыр айлары күн жылый бастайды. Күн жылыған кезде терезелер ашыла бастайды, үй ыстық болғаннан кейін. Өйткен отопление сразу кейбір кезде сөндірмеуі мүмкін. Сол ыстық болғандықтан құлаулар көп болады. Именно сәуір мамыр айында, сосын жазды күні тынышталады, бір 2 ай тыныш болады, сосын август сентябрь қайтадан басталады. Жыл сайынғы статистика, мен уже ол ауруханада істегеніме 9-10 жыл болып қалды. Сол жыл сайын көретін бір картина. Биіктен құлаған баланы құтқарып қалу қиындау деп жатады. Өте көп сұрақ келеді ғой. Енді бұл жерде тағдыр мәселесі сияқты. Бір оқиға көрдім, 8-ші жаздан құлаған 4 жасар бала шауып жүр қазір. Андасына келді. Құдай сақтады деп айтамыз. 8-ші жаздан құлаған. 5-ші қаққан деп жатады ғой. 3-ші жаздан құлаған 6 жасар бала кетіп қалуы мүмкін. Сол үшін былай бір нәрсеге айту өте қиын. Бірақ көбінесе москитный сетка бар ғой, жаңағы шыбындарда неден масадан қорғайтын сетка бар ғой. Көбінесе балалар содан ұстап тұрып құлап кетеді.
қоса құлайды. Иә, құлаған кезде ана москитный сетка бір амортизация болады жолда, ауаны ұстап тұрады бұлай. Егер москитный сетка жоқ болса, прямой кетсе, онда қиын жағдай. Енді өткенде жағдай болды ғой, бәрімізге сол сабақ болған секілді. 3 жасар қызды құтқарып қалды біздің жігіттер. Енді содан кейін қандай да бір жұмыстар атқарып жатсыздар ма, Тілеуберді мырза? Түсіндірме жұмыстар мүмкін жаңа терезенің қорғауыш құралдарын салу деген секілді. Стандарттар енгізілген терезеге байланысты. Бұл жалпы бізде өз стандарттар бар. Яғни стандарттармен қоса біз тағы да мына бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, WhatsApp мессенджерлер арқылы, Instagram-дар арқылы жаңағы біз оларға шартты түрде осындай қойыңыздар деп кесіп айтыла қиын. Бірақ жаңадан салынған үйлер міндетті құрылыс компаниясы. Құрылыс компанияларына оларға қазіргі таңда өзгерістер енгізуге тырысып жатыр. Бірақ ол терезе адамның өзінің жеке мүлкі. Яғни сен оны оған тор сал, не болсын болса салма деп кесіп айтуға біз құқығымыз жоқ. Былайша айтқанда. Неге кеңес айтуға болмай ма? Кеңес айтылу, былайша айтқанда өздеріңіз байқаған боларсыздар. Мысалы, осы Нұрсұлтан қаласының сауда үйлеріне кірсеңіздерде, мына төтенше жағдайлар министрлігінің өрттен байқаңыздар, биіктіктен байқаңыздар деген жаңағыдай тақтайшылар да ілініп тұрады. Ақпараттық қағаздар да тұрады. Сонымен қатар аудио жазбалар да әрдайым жүріп жатады. Жаңағы смолға барсаңыздар да, метроға жаңағыдай сауда үйлеріне барсаңыздар да, жаңағы өзім айтқандай, иә, ең көп яғни ескертетін біз шығармыз енді былайша айтқанда. Оның бәрін ести тұра біз ата-аналар. Менің басыма ондай нәрсе келмейтін деп. Яғни бұл жерде ата-аналардың немқұрайлылығы барлығын айтуға болмайды. Кейбір ата-аналардың немқұрайлылығы. Бізде қазір таңда кейбір жаңағы ата-аналардың қауіпсіздік мәдениеті өте төмен деңгейде. Енді бұл жерде заңнамаға кеп тіресек те болады бұл мәселені. Енді осыған дейін де бұл баға дәл осы тақырыпта бағдарламардағы сөңгізде Ержан мырза айтқан жалпы мысалға қандай да бір өткендегі 3 жасар қыздың ата-анасы ешқандай жауапкершілікке тартылған жоқ, ол жерде қылмыстың ізі жоқ, тек қана ескертумен шектелді деп. Солай емес пе? Дұрыс айтасыз. Мүмкін жауапкершілікке тарту керек шығар ата-ананы, одан кейін ондай әрекетке бармайтындай, баланы жалғыз қалдырмайтындай. Бұл жерде мен алдында айтып өттім ғой. Ойбай, мен сотталып кетемін, балама қарайын деп қорқып жүретіндей. Қылмыс құрам болмағаннан кейін ол жерде профилактикалық әңгімесімен ғана шектелді. Ал негізінен жыл сайын 5000-ға жуық ата-аналар полиция органдарымен жауаптылыққа тартылады. Мыңға жуық полиция ұсынысымен, сот шешімімен ата-ана құқығынан айырылады. Осы мәселеде үлкен жұмыстар атқарылуда полиция органдарымен. Енді бұл жерде сот деп қатты кетпей-ақ, неге мысалға шетелдің тәжірибесін ескермеске айыппұл салу деген секілді? Марал ханым, негізі адам әлсіздікке көп мүмкіндік береді өзінің әлсіздігіне. Бұл әлсіздікті реттейтін тек қана заң. Бұл жерде заң өте қатал болу керек, тоқтататын бір тосқауыл болу керек. Сіз не ісін асыз? Бұл жерде заң. Ата-ана, мысалы, шетелде де бар, тікелей жауап береді. Баласының өмірі үшін, тек оқытып, тамақ кейіп, немесе газ жеталып берген үшін емес, баласына қандай да бір жағдай туындаған кезде қарамағаны үшін, назар аудармағаны үшін. Қазір бізде депутат ханым айтып отыр ғой, сананы тұрмыс деп жоқ, мен ойлаймын, тұрмыс қазір сананы билеп кеткен сияқты. Иә, қазір кейбіреулерімізге қиын өмір сүру. Бірақ сонда анау таразыға салайықшы, бір жағына кішкентай баламыздың өмірін қояйық та, екінші жағына тұрмысты қояйықшы. Қайсысы жеңеді? Сондықтан менің ойымша қазіргі ата-аналар көп несені материалдық жағдайға өте көп көңіл бөледі. Ананы алып беремін, мынаны алып беремін, бай бай боламын дейді, бай құдай боламын дейді, солай ары қарай кетіп жатқан жай бар сияқты. Сонда бала жайына қалады, балаға көңіл аудармайды, одан кейін компенсация дейді, баланы алдау, бір нәрсені алып бере салу. Қазір баланың тәрбиесімен кейбір ата-аналар тәулігіне мысалы сіз 8 сағат ұйықтасаңыз 16 сағат қалатын болса, сол 16 сағаттың ішінде 1 сағат тіке отырып жұмыс істесе разы болатын едік. Кейбір ата-аналар. Жеткілікті ме ол? Қазір ол артқа кетіп жатыр. Он минут, жақсысың ба, халың жақсы ма, бітті. Бәрі сенде жақсы ма, все. Жақсы деген сөз естіді ме, бітті. Ата-ана тыңшталады. Бірақ ол жақсы деген сөздің астарында не жатыр, ол оны қарамайды. Екіншіден. Үшіншіден мысалы, тәтті алып беру. Бала кезден бастап, мынау қауіпсіздікке баланы қалай тәрбиелейміз? Мынау шақалақ өмірге келген кезде психологтарға барсаңыздар сіздерге түсіндіреді. Шақалақ ана жылаған кезде мысалы суға түсіреміз ғой, аналар жақсы біледі. Жылаған кезде мама салатты судан алып шыға қояды сразу. Жыламаса екен деп. Сол кезде сол кішкентай шақалақтың санасында қалыптасады. Егер де мен жыласам,
жағдай өзгерет ситуация деп. Сондықтан сол жылап жатқан баланы содан алып шықпайды, содан салдырмақ бересіз ба, сонымен тынышталғаннан кейін сол кезде адамның санасында не қалыптасады, сол құттай шақалақ өскенде үлкен тұлға болады ғой сонда. Жағдай өзгеру үшін ситуацияны мен ести білуім керек деген тұлғалар. Балардың айтқанын істеп, жаңа сөзіңізге жауап беріңізші. Мысалға қазіргі ата-аналар бір сағат арнаса жеткілікті дегенде естіліп қалды. Күнем, ең құрғанда бір сағат. Ең құрғанда бір сағат. Бірақ сол жеткілікті ме деген сұрақ қойды сізге? Әрине, егер де оның сапасына байланысты ғой. Сіз 3 сағат отыруыңыз мүмкін. Ол ана жерде, сен мына жерде а жасап атсың ба сабағым тондай біле. Ал егер де сіз балаңызбен бетпе-бет ойлаған кезде байланыс жоқ. Қазір сөйлесіп, қазір бауыр басу формаларының өзі де басқаша. Қазір баланы бұрын басынан сипап өтетін телесін ориентированный психология деген бар. Сол кезде байланыс болатын ата-анамен білесіздер ме, әжелеріміз, апаларымыз былай өткенде басынан, қазір бастан сипау жоқ, қазір мынау тене тактильный, ол да бізде азайып бара жатыр. Біз дистанция сақтаймыз үнемі. А қалайсың, жақсы болды, жақсы сабағың, бүгін 5 алдың ба, молодец, неге 2 алдың, отыр сабағыңды оқы. Бізде себебін анықтау, ұстау, жақындау, жанына келу деген жоқ. Бала не үшін терезеге барды, неге бала терезеге барады? Ең бірінші сұрақты анықтайықшы. Ол ана мамасының қолы бос болмай байқамаған кезде түсінем. Екіншіден, баланың энергиясы үлкен адамға қарағанда бірнеше есе көп. Дәрігер айтады, баланың температурасы да жоғары, былай қарасаңыз ересек адамдарға, иә. Сол кезде ол балаға не керек? Назар керек. Назар аударып, сол назарды анасы бір белгілі бір теттей ғана уақыт, күніне 15 минут құшақтап, сүйіп, әңгімелесіп, ойнап, өлең, ертек айтатын болса, ол бала одан кейін бір нәрсе, бір минут уақыттарыңыз айтамын. Біз балаларымыз неге үйретеміз? Қазір орысшасын айтайын, қазақшаға аударам, асығып тұрған соң орысша ойланып тұрмын. Негізі өзім қазақша қоғам қазақ деп бітіргем. Организация деятельности ребенка дейді. Баланы өзін өзі ойнату, өзін алаңдату, өзін дамыту формалары қарастырмайды. Ата-аналар оны білмейді не екен. Ойынның өзі леганы былай лақтырады да, ал ойна дейді. А ол леганы бірінің үстіне бірін қою керек. Оны үш бұрыш, төрт бұрыш бірінші көрсетіп беріңізші. Одан кейін бала ары қарай өзі ойлап дамытып алып кетеді. Балаға көңілді көбірек бөлу керек деген ойға келеді ғой. Сапалы көңіл бөлу керек. Енді Тұрар ханым, осы ойға алып қосаныңыз бар ма? Жоқ, дұрыс айтасыз. Жаңа сіз ертегі деп айтып тұрсыз ғой, балаға дұрыс айтасыз. Адам ата-ана баланың ең бірінші тәрбиешісі ғой. Ол мектепке бармай-ақ, балабақшаға бармай-ақ. Ата-ана өзі қандай болады, баласы жаңағы сондай болады. Аппақ қағаздай болып дүниеге келген баланы біз оның бетіне қандай сурет саламыз, сол ертең біз соның нәтижесін аламыз, соның салдарын аламыз. Өнегелі осы бірнеше жыл болды осы мектептермен жұмыс жасап істеп жүргелі. Жаңағы кейбір ата-аналар деп айтсыз ғой, кейбір ата-аналарға мен де айтар едім, кейбір ата-аналарға бала тәрбиесін берудің өзі қорқынышты болады. Ата-ананы тәрбиелеу керек. Не себеп дейсіз бе? Мен осы өткен аптада ғана бір бауырым айтып отырдым. Семинарға келе жатсам, есік алдынан бір есік қағып өтер, кесікпен мен ұрып кете жазады да, ар жағынан бір келіншек шығып келатыр, емшектегі баласы бар екен. Қалай болса солай ұстап алған, ана бетіндегі ашуы, енді шошып кеттім өзім. Сосын ішке кіріп жаңағы завучтан, мектеп директорынан мына кісіге не болды деп сұрасам, жаңа иттерімізді басымызға қаптап кетті. Бір бала мен бір бала төбелесіп қалған, бір ұл баласы. Сол үшін кәдімгі мына жерге бәрімізді бұшынып шығарды дейді. Бұрын басқаша еді ғой. Иә, енді ата-аналар қазір сонда мен айтамын, сол ер бала ол бір бірімен төбелесті, ол ертең татуласып жатады. Сол кезде ата-ананың алдындағы жаңа мектептің мұғалімінің беделі қайда қалды? Сосын келіп бұл мектептен абырой қайда қалды? Иә, абырой қалды. Абырой жоқ. Қазір мына мұғалімдерге әйтеуір тоқпақтаймыз. Өткенде бір үлкен бір мекеменің басшысын спикерлікке шақырдым. Мектепте жаңағы оқушылармен болғаннан кейін өзі шок болып кетті. Мынау балалармен қалай жұмыс істейді? Мен айтамын, оның үстіне сіздер ата-ана болып келіп басынан тоқтап кетесіздер деймін. Сондықтан жаңа дұрыс айтасыз, ата-аналарды өнегелі ата-ана етіп тәрбиелеу керек қазір. Өйткені мынау әсіресе мен мына өзімнің ата-аналық жаңағы кеңесте мүше болғалы келе жатқан мынандай бір нем бар да, бір анализім, сараптамам. 5 жыл бұрынғы ата-ана қалай болды, қазіргі жас ата-аналар қандай? Өте үлкен рухани бір шара болған. Себебі қазіргі ата-ана ол 90-шы жылғы ата-аналар. Иә, айтайын деп тұрмын. Ол кезде ата-ана баласын тәрбиелейтін, қазірге мұғалім тәрбиелейді. 90-шы жылдық экономикалық ситуация, саяси ситуация сол қатты әсер етті. Солар жаңағы Ләззат ханым айтып отырған қымбатшылық, пандемия. Енді қараңыз. Рухани өнегелік іс шара болып, Зейнеп Ахметованы шақырып жатырмыз, рухани өнегелік іс шара болып жатыр десеңізші.
айтыңызшы. Сол жерге бір келетін 5-6 атана келеді. А егер сіз анау, ойбан анау Дарханды дастан соғып кетіпті, беті содан көгеріп, қызарып қап десең, сол жерге 1000 атана келеді. Міне, біздің ең тәрбиеде кергеткен 90 жылдардағы жас атаналар, атаналар тәрбиесіз кішкене былай, атаналар базарға шығып кетіп, алаға барқалап жүрген балалар қазір атана болды. Не сол атаналар өте қиын. Шақырып аласың кейде, бүйтіп қарап отырады, не айтады екен деп. Біраздан кейін бірақ жүректерімен түсінеді. Мынау дүние дұрыс екен ғой. Тұрар ханым, үйде баланы қалай тәрбиелеу керек? Сонда Марал ханым айтады, баланы ұруға болмайды қазіргі баланы. Бұрын енді барлықтарыңызды ата-аналарыңыздан шапалақ алған шығарсыздар, солай тәрбие берді ғой. Негізі, бәлкім қазір бала тыңдау үшін сондай. Қазіргі балалармен біздің заманымыз салыстыруға болмайды. Енді қазір Z ұрпақ дейміз. Z ұрпақ дейміз. Бұларға ең бастысы ең басты рухани көкірегіне құндылық құю керек та балаларға. Сөзіміз, тіліміз жетпеген кезде, ойымыз жетпеген кезде бізде физикалық қозғалыс кетеді. Бізде тіл жетпеген кезде, сөз қорлығы жетпеген кезде, шыдамсыздық болған кезде, сол кезде ғана бір атаны балаларымыз. Әкелер бар ғой студиямызда, Олжас мырза, сіздің балаңыз бар ғой, қалай тәрбиелейсіз? Анасы құйрықтан жоқ, бізге де ұрғы жоқ ондай. Жоқ па ондай? Осыдан ешкімді көріспейміз дейсіз ғой. Психолог. А бала сіздің жеке меншігіңіз емес қой. Ақбөпе, тыңдаңызшы. Бала, бала сіз өмірге әкелдіңіз, сіздің жалғастырушы ұрпағыңыз, ол сіздің жеке меншігіңіз емес қой. Ұрғым келсе ұрам, менің бүгін көңіл күйім жоқ, мен сөзім жеткізе алмаймын. Мүлдем тыңдамайтын сотқар бала болса енді. Сөз бар. Әсер ету бірінші білу керек баланың психологиясын. Бала ол жайдан жай айғайлап, жылап, туғана сотқар болмайды ғой. Назар аудару формалары. Анасыздар. Сотқар бала қайдан шығады? Ақбөпенің баласы болып жатса кейін ұра жатарсың өзің енді. Сіздер мәселені көтеріп отырсыздар ғой, ер азаматтарға әке ретінде. Әкенің қабағынан қорқып бала деген. Ұлды ұратын болсақ, осы кішкентай кезінен бастап ертең ынжық болады. Әкеден қорықпайды, әкені біз сыйлайтынбыз. Папамыз келген кезде бәріміз тіптің шотыратынбыз. Жоқ, сол тәрбие, сол дәстүр қайда кетті қазір? Қазір бізде қазір баланы кім тәрбиелеп жатыр? Қазір баланы ер баланда, қыз баланда әйел адам тәрбиелеп жатыр. Ана тәрбиелеп жатыр. Бала бақшадан бастап жаңағы бір-бір мысалы ер азаматтар қаз жиналысқа бармайды. Ер азаматтар баланың тәрбиесімен айналыспайды. Енді бірен-сараны болмаса. Міне осы жерден қателік кетіп отыр. Жаңа сіз дұрыс айтып отырсыз, сөйлеу білмейді деп. Өйткені қазіргі жас ата-аналар кітап оқу білмейді. Олар кітап оқымағасын балаларын қалай тәрбиелейді? Мен мысалы өткенде менің бір постымды үнемі бөлісіп отыратын бір Шынар Милатқызы деген бір келіншек бар. Сол баласының тәрбиесіне бейді. Өткен жол жиналыс болды дейді бала бақшада. Содан ертегі әкел деп айтты тәрбиешіміз дейді. Барлық ата-аналар жас қазір оқыған, бір жаңағы ең болмағанда бакалавр бар. Сол ата-аналар ойбай біз ертегі кітапты қайдан аламыз, ой білмейміз, қайдағын айтасыздар, өздеріңіз сатып алыңыз. Сосын қалай ол ертегі кітапты қайдан алуға білмейтін ата-аналар қалай ата-ана болу құқығы беріледі. Өйткені жұмыста қолы босамайды ата-ананың кітап дүкеніне жолай кіре салуға. Өйткені мен сізге айтайын. Мен сізге айтайын. Мәселе ол жерде кітап дүкені емес. Қолы босайды. 24 сағатты бөлек, 8 сағат ұйықтадыңыз, 16 сағат, 16 сағаттың 8 сағаты жұмысыңызда, қалған 2 сағаты сіз тамақ ішіңіз, жатыңыз, теледидар көріңіз, тағы 1 сағатпен телефонмен өсек айтыңыз, сонда соның ішінен бір 30 минут балаңызға табасыз. Ол тек қана ақталу формалары. Ол ақтау, дұрыс айтасыз, ата-аналар жиналысқа шақырады. Былай түссек, сізде уақыт былай артығымен қалады. Сол жиналысқа шақырған кезде уақытта отырам ғой. Мен дейді уақытым болса келем жиналысқа дегенді көріп мен өзім шоқ болып жиналысқа барып айттым. Қалай сонда сіздер дедім. Балаларыңызға бір сағат жиналысқа келетін уақыт таппай, сонда ертең сіздер балаларыңыз есейген кезде сіздерге бір сағат уақыт таппай. Рахмет, баланың қауіпсіздігі деген тақырыпты алып отырмыз. Әрине, оның түп тамыры баланың тәрбиесінде, ата-ананың білімінде жатыр. Сондықтан біз қала тұрғындарына сұрақ қойдық. Балаларыңыз кімнен, неден қорғауымыз керек деп. Қалай жауап берді тыңдап алсақ? Балаларды ұрлау, кеше мына 8-ші этаждан бала құлап кетті деген сияқты қаншалықты оқыс оқиғалар бар. Сондай оқыс оқиғалар болмаса екен, мына өртеніп кету балалар, осындай табиғи апаттардан қорғайықшы балаларды. Балаларға қауіп төндіріп тұрған қатыгез адамдар бар қазір өмірде, иә? Соның бәрі осы заманға байланысты, мен заманнан көремін. Педофил, шетін адамдар, солардан қорғау керек деп ойлаймын. Көшеде бөтен кісілер алып кетпесін, шақырмасын, бірдеме берем деп көбінесе алып кетеді ғой балаларды, солардан ата-аналар қорғау керек деп ойлаймын өз басым.
қазір қауіпті мәселе балдардың көбі суға кетуден болып отыр. Телевизордан қарасаң, анда бала кетті, мында бала батып кетті деп. Қазақстанда мен әлі осындай бір жамандық естіген жоқпын, что балаларды қорлайды, не деп. Қазір бір бала, екі баланы жөнді асыра алмай жатады. Енді білмейміз, заманымыз ба, не екенін білмейміз бұл жағдайды. Өз беттерімен жүргізбеу керек. Білмейтін жерлерге балаларды жіберуге болмайды. Үйде де балаларды сосын жалғыз қалдыруға болмайды. Енді пікірді тыңдадық. Енді осы пікірлерден оққанымыз жалпы баланы дейді, баланы. Өзге адамдардан қорғауымыз керек. Демек, баланы біз өз-өзімізден қорғау отырмыз ба? Солай түсіндік пе? Қоғамнан келінше көмеге көрмейді, қауіп көріп отыр ата-аналар. Аха, бөлек жіберуге болмайды, басқа біреу алып кетеді деген секілді пікірлер. Қоғам деген түсінбей тұр, қоғам деген ол біз өзіміз ғой. Сіздің көршіңіз, туысқаныңыз, өзімізді өзімізден қорғау отырмыз досында. Отан, отан отбасынан басталады дейді, отбасынан қорғау керек қой. Отбасынан. Енді басынан бастап, енді кімді көреді? Мен балаларым сізді көре ме? Көрмейді. Мені көреді. Шешесін көреді. Кімді көреді басқа? Иә. Үйде көретін екеміз. Ата әжесін аптасына бір рет, екі рет көреді. Ну, енді 24 сағат демей қой, жаңа 18 сағат деп отырсың. 18 сағаттың 15 сағаты қасында болса, енді бүкіл нәрсе осы жерде ғой. Балаларды басқа адамдардан қорғау керек дегенде сөздің жаны бар сияқты, небір адамдар бар. Педофилия деген нәрсе қазір белең алып тұр қоғамда. Мысалға, баланы қоғамға... Магазинге бірге барасыз ба? Мен сізге бір ақ қана сылтау... Нанға жұмсасаңыз бірге барасыз болып жетті. Онда бармай қойсын, өзіңіз барып келейді. Бір мысал келтірейінші, мен негізі өзі Қарағанды қаласымын, сонда жеке жұмыс істеймін. И бір 40-тан асқан ерлі зайыптылар дүниеге балаларын әкелді, соның балаларын ерте дамытты. Прямо ақылды қыз бала 4 жастағы, сонымен жұмыс істедім. Бір күн үйіне келсем, папасы күресуді үйретіп жатыр жаңағы, алып соң ұр деп. Сон не істеп жатырсыз десем, ертең қызым балабақшаға барады дейді. Сонда менің балабақшада менің қызымды ұрады дейді. Сонда өзін өзі қорғай алсын деп дайындап жатырмын дейді. Сонда ана санасына сен барады, сені ұрады деп дайындалып баруға жүр. Өзі шақырып жатыр. Өмірмен күреске. Өмір күрес емес, өмір түсіру керек. Ол кіммен күресесің өмірмен? Жермен ба, өзіңмен ба? Сондықтан ең бірінші біз ата-аналар институты. Ата-аналардың түр-түр бар, түр сипаты бар, тұрпайы бар, мінезі бар, әртүрлісі бар, жас ерекшеліктер. Сондықтан бізге мықты институт керек. Сол институттың астында бірнеше бөліктер болса, оның бөліктері мына үлкен кісілер, жастар бар. Әркім өз жас деңгейлеріне жасты солармен жұмыс жасайды. Ата-аналармен бірінші жұмыс жасаймыз, балалармен емес. Ата-аналарды реттеген кезде ғана бар балаларда әсер болады. Әйтпесе бізде бәрі қайталана береді. Әке енді қыз баласымен басқа қалай уақытын өткізеді? Бұл да бір жақсылық нышаны шығар қыз баласымен. Күресуге үйретсін. Бірақ былай сөз болмау керек. Сен барғанда сені ұрады. Миға құйылатын нәрсе дұрыс. Содан кейін сен қорғануың керек. Осындай жағдайға мен де куә болдым. Мектепке апаратып, әкесі қызына ұстазың былай деп айтса, сен былай деп жауап бер. Неге сабақ оқымадың десе, ол өзімнің шаруам деп жауап бер деген секілді кеңес айтады. Енді қазіргі ата-аналардың барлығы демей ақ қояйық, кейбірінің келбеті осы. Осы Марал ханым, жалпы ата-аналармен қаншалықты осындай жұмыстар жүргізіледі? Сізге де Тұрар ханым бұл сұраққа қатысты. Ауыр ата-аналармен жұмыс істеу. Негізі жұмыс істеу барысында көбінесе балаларда келдесеңіз жүгіріп алып келеді. Мәні баламен жұмыс істеңіз міне деп. Ал өзіңіз келіңіз десе мен не үшін келемін дейді. Біріншіден сіз білуіңіз керек сіздің балаңызбен мен не істеп жатырмын. Екіншіден ол тікелей сізге байланысты деп. Сондықтан ересектермен, ересек ата-аналармен жұмыс істеу өте-өте қиын. Негізі оның психологиялық ерекшеліктері бар. Ересек адамның мінез ерекшеліктерін өзгерту де қиын. Қиын. Оның өзінің құйып қойған құндылықтары бар, қалыптасқан мінез ерекшеліктері бар сондай. Ал бала ол жас. Бала тез өзіне суыр болады. Сондықтан бұл мәселе біз сіздерді даттап атқан жоқпыз, баттап атқан жоқпыз. Айту керек бар нәрсені. Бала тәрбиесіне тікелей жауапкершілікті алатын ата-ана. Ләззат ханым, сізден сұрағымыз келеді. Сіз халықтың мәселесін шешем деп, мен депутатпын деп жүргенде, үйдегі балаңыздың тәрбиесімен кім айналысады? Өте дұрыс айтасыз. Жаңа психологтың айтқанын тыңдап, айызым қанып отыр. Негізінде дұрыс. Енді менің балам 3-ші сыныпта бітірді, биыл 9 жаста. Ең бастысы әрине балаға тіпті бір сағат, кейде бір сағат бөлуге уақытымыз болмайды. Әңгіменің сапасына байланысты. Шындық.
әңгіменің сапасына байланысты. Ол 10 минут, жарты сағат, 15 минуттың өзінде еркелету, емірену, сырласу, бүгін кіммен сөйлесті, кіммен ұрысты деген сияқты осында әңгімелер тәрбиенің негізін қалайды, және бақытты бала тәрбиелеудің сыры осы деп ойлаймын. Сондықтан жаңа сіздер қоғамнан тағы да бір қоса кетейін, қоғамнан қорғау қажет. Қоғамыз балаға балық емес қармақ беріп үйрету керек. Өте дұрыс. Сондықтан да қазір енді нағыз психологтардың заманы ғой, сондай уақыт болып жатыр. Сондықтан бұл тұрғыда менің құқым бар дейді кез келген бала қазір. Менің ғой, әрине, бірақ әр бала тұлға. Бұл менің орысша айтқанда принципиальный. Мен әр бала тұлға. Оны патша дей көрсең, патша деп болады. Балаңыз мен депутаттың баласымын демеймін ба мектепте? Менің балам енді жаңа орысша, қазақша қалды. Дети наше отражение дейді ғой. Балаларды тәрбиелейміз өзімізді. Өзімізді тәрбиелейміз. Менің балам, мен оған ештеңе айтпаймын, бірақ жаңа саясатты өте жақсы. Зеленский бүгін не істеді? Жалпы кез келген саясатты айтып отырады. Мен оны айтпаймын, бірақ бала мені көрген жасайды екен. Сондықтан да ол дұрыс айтасыз, ата-ана өзін тәрбиелеу керек. Ең бастысы. Мен мына жерде қоса кетсем, айтып отырсыздар ғой, біз осы бір жылдың көлемінде қарашаға ұлттық тәрбие беру жобасының аясында бірнеше мектеппен астанада балабақшалармен жұмыс істеп жүрміз. Шын айтқанда жаңағы біздің спикерлеріміз келіп балаларға балаша сөйлеймін деп дайындалып келеді ғой енді. Евразия университетінің әгілерді балалардың сұрағын көрген кезде өздері тосылып қалады. Қандай олар сұрақ қоймайды. Балалар біздің өте ақылды. Бірақ олар екі ортада тұр да. Жаңағы кейде ата-аналар берілмеген тәрбиені балалар мектеп былай дейді, ата-ана былай дейді. Екі ортада кейде анандай жаңағы есірткі туралы, мынау насыбай туралы, және де жаңағы ерте жүктілік туралы былай шығарып сөйлеседі. Еще мұғалімдерге айтпай ақ қойыңыз, біз кейін сұраймыз ғой, бізге қызықты ғой, біз балаларға не беріп жатырмыз. Неше жастағы балалар мұндай сұрақ? Сонда 6-ші, 7-ші сыныптың балалары қойған сұрақтары, сіз өзіңіз таңғаласыз ана сұрақтар. Сонда мен дейді, мен ойлаған жоқ, мынандай маған сұрақ қой. Сосын тағы да бір сұрақ дін мәселесі бойынша. Мен дейді, міне психологтарға, суицид жасаған адам дейді, бірден жаңағы тозаққа бара ма дейді. Міне ана сұрақты естігеннен кейін жаңағы дін танушы біздің теолог ғалымымыз айтады, Тұрар Саттарқызы, сіздердің жасап жатқан жұмыстарыңыз керемет екен, сіздер кәдімгі балалардың жанын сақтап қалып жатырсыздар. Мынандай спикерлер шақырып, біз психологтарды шақырамыз мысалы. Ол сіздің мектебіңізде ғана. Бірақ біздің жұмысымыз деген ол мынандай тамшы ғана. Өйткені мына ұлттық құндылыққа негізделген мектеп болу керек бізде, балабақша болу керек. Жаңа психолог деп жатырмыз ғой, бізге этнопсихологтар керек, бізге этнопедагогтар керек. Өйткені көп жағдайда бізде мынандай мынау батыстыкін емес, бізге өзіміздің ұлттық құндылығымызға негізделген дүниені балаларға бергенде мына ата-аналарымызды да ар, ұят, обал деген нәрсені білмейтін. Жаңа сіздер айтып жатсыздар ғой, балалар қағып өтеді деп. Чаттарда балалар қалай сөйлеседі, 5-ші, 6-шы, 7-ші сыныптың ата-аналары жазады, мұқтап сөйлеседі. Балалар қағып өтеді дейді. Ал біз оны мынау кішкентай ғана, біз кеше анау қоғамда бір болған жағдайды бәріміз ой сондай деп шулап жатырмыз ғой. Біз ондайды күнде көріп жүрміз. Міне ондайды біз оны сақтап қалуымыз үшін не істеуіміз керек? Біз қоғам болып бірігуіміз керек. Әр азамат мысалы көшеде біреуді түкірдік пе, біз жанынан өтіп кетпеуіміз керек. Әй балам, сен неге түкіресің? Бұл жерді саған ата бабаң қорғақ болған, қазақ бұны жер анадай атаған деп сіңіріп құяғына айтып жүруіміз керек. Жақсы, түсінікті. Енді біздің бағдарламамыздың аяқталуына санаулы уақыт қалды. Не істеу керектігін айттыңыз. Енді осы сұрақты басқа спикерлерге де қойсақ, Ержан мырза, ата-аналарға кеңес берсеңіз, не істеуіміз керек тағы да? Енді құрметті қатысушылар, құрметті көрермендер, сіздер де біздер де қауіпсіз қоғамда өмір сүргіміз келеді. Ендіше кез келген келеңсіз жағдайларға көз жұмбайлық танытпай азаматтық қоғамымызды бірге дамытайық. Олжас мырза, мүмкіндік болса үйде қараусыз қалдырмауға отырсыңыздар. Далада, үйде қараусыз қалдырмауға отырсыңыздар. Үнемі назарда болу керек. Иә. Дәрігер ретінде айтар кеңесіңіз, жаңағы аман қалған баланың өзі өмірлік травма алып отыр ғой мәселен. Иә, енді көп нәрсе, көп жарақат балаларда үйде болатын жарақаттар ғой, сол үйде назарды аудару керек. Жақсы. Ләззат ханым, мынау бір сағаттың қалай өтіп кеткенін байқамай қалдық. Өте пайдалы эфир болды деп ойлаймын. Сондықтан да жалпы біз сіздермен біздерді бүгін теле эфир арқылы көріп отырған ата-аналардың тым болмаса біреуі өзінің баласына көңіл бөліп, баласымен сөйлесіп, баласымен сырласып жақындаса, нәтиже сол деп ойлаймын. Тілеуберді мырза, енді жаңағы айтқан құрметті спикерлердің сөзіне қосыламын. Балаға немқұрайлы қарамай, өзіміздің үлгімізде көрсетуіміз керек, қауіпсіздікті де және басқа тәрбие жұмыстарында.
бала енді былайша айтқанда айтқаннан тыңдамайды, ол ата-анасының істегенін істейді. Сол себепті на своем примере дейді ғой. Өзіміздің баламызға үлгі болайық. Үлгі болайық, иә. Марал ханым, 100% келсем, бүгін ата-аналар өзіне бірақ қана сұрақ қойса екен, мен балам мені үлгі тұтатындай мен не істей аламын дегенде. Жақсы, рахмет сіздерге, бүгінгі келгендеріңізге, жақсы кеңестеріңізге рахмет. Енді қазақ баланың тәрбиесі тал бесіктен дейді ғой. Енді баланы кішкентайынан, сәбиінен бастап тәрбие берсек, біз еш ұтылмаймыз, оның сыртында ұтатын секілдіміз. Осы сөзбен қорытындылаймыз бағдарламаны. Балалар жылы деп жатырмыз, балалар бақытты болсын дейміз. Аман сау болыңыздар.